Құрбан айттағы қайырымдыз. Ауылдағы медпунктың бір бөлмесін паналап келген, өзі мүгедек, үш баласы бар жалғыз басты Орынкүл Ишанова ойда жоқта баспаналы болды. Мұндай тосын сыйды бүгінде қайырымдылық ісімен көпке танылып үлгерген республикалық қарекет қоры тарту етті. Енді бұл отбасы Шейлі ауданының гигант ауылындағы бес бөлмелі үйде тұратын болады. Жағымды жаңалыққа әріптесімде куә болып қайтқанды. Үш баланың анасы, өзі мүгедек, бір өзі тағдыр тауқыметімен күресіп жүрген Орынкүл Ишанова үшін бұл күн ерекше күн. Неше жыл бойы үш баласымен ауылдағы медпункттың бір бөлмесін паналап келген ол, ойда жоқта баспаналы болды. Әр азамат мың теңге қайырым етсе, көпті көрсе көл деген ұстаныммен бүгінге дейін 20-дан астам қазақ отбасына баспана қуанышын сыйлап үлгерген қарекет қайырымдылық қоры Қызылордада 26-шы үйдің кілтін Орынкүл Ишановаға сыйлады. Қарекет қайырымдылық қорының 26-шы. Қарекет қайырымдылық қоры маған бес бөлмелі баспана беріп жатыр. Мыңда бір алғысымды айтамын. Балдарым қуанышты, өте қуанышты, өзім де қуаныштымын. Өзім сияқты кісілерге тілейтінім, армандарына жете берсін, тілектері орындала берсін дегім келеді. Аллаға сенсе бәрі де болады дегім келеді. Ол кісіге неге тоқталдық? Өйткені біріншіден бұл кісі жаңағы жолдасы қайтыс болып жесір қалған, үш баласы бар. Және ең басты себебі өзі денсаулығына сәл кінәрат бар екен. Бір бүйрегін алып тастаған екен, қазіргі кезде екінші бүйрегі де істен шығып, оған да ота жасалуға дайындық үстінде екен. Осындай тұратын жері жоқ, басқанда қатты қысып жатқаннан кейін. Бүгінде қор Құрбан айттың әр күнінде бір баспана деген бастама бойынша жұмыс жасауда. Қарекет қоры қазақтың жылу жинау деген дәстүрінің жаңғырған түрі дейді қордың жетекшісі. Қарекет қайырымдылық қоры осы бір айдың жүзі болды. Халқымызға мынандай үндеу тастадық. Алла келе жатқан Құрбан айтта, Алла қаласа Құрбан айттың үш күнінде үш баспана тапсырайық, соған атсалысыңыздар деп. Аллаға шүкір, азаматтарымыз, бауырларымыз сарындарын салды. Күні кеше Түркістан қаласында бір үй тапсырдық. Енді біз Алла нәсіп етсе істі үздіксіз, тоқтаусыз бір жүретін садақаға тоқтаусыз бір жүретін іске айналса екен деген ниеттеміз. Кеш қарекет қайырымдылық қорының Қызылорда облысындағы өкілдігінің ұйымдастыруымен қайырымдылық концертіне ұласты. Жас өнерпаздар әннен шашу шашып қала тұрғындарын қайырымдылық жасауға шақырды. Қарекеттің сауаптысы әрі қарай жалғасын таба бермек. Ерболат Тұрсынқожа, Талғат Сыдықов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.